Ұлттық қоғамдық сенім кеңесі халық пен билікті байланыстыратын алтын көпірге айналуы тиіс. Бұл солтүстік Қазақстан облысы Шал-Ақын аудандық мәслихатының депутаты Торғын Әбдірахманованың пікірі. Оның айтуынша, белсенді азаматтар қоғамдағы өзекті мәселелерді көтеруі керек. Әсіресе шалғай елді мекендердегі қордаланып қалған сұрақтар шешімін тапса игі дейді халық қала облысы. Біз ол қоғамдық кеңестен күтетініміз өте зор, халық сенім білдіріп отыр. Әсіресе біздің ауылдан шыққан, міне біздің ауылдарды көптеген өзекті мәселелер қозғайды. Бастысы жол мәселесі, ауыз су мәселесі деген сияқты енді біртіндеп шешіліп жатыр. Сол біз осы ұлттық қоғамдық кеңеске өте қатты сенім білдіреміз. Осы біздің мәселелерімізді шешіп беретініне өте сенеміз.